Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге ауылда бизнес каналы. Және достар, бүгінгі кезекті видеоролик. Бүгін балапандарға, жаңадан туған балапандарға қандай жем беру керектігін айтып өтетін боламын достар. Балапанға барайық қазір. Мұндай тірек қойдың әні. Балапандар кіріп, ана тауықтар кіріп, мынаша түсіп кетер өтеді. Міне балапандар тауықтың астында көрсетпейді. Балапандарға 2 күн болды, 3 күн жақын бұйырса, мен оларға мынадай жұмыртқаны, 2 жұмыртқаны суға қайнатып, осындай изіп берем, іші топырақ қатып жатын. Жаңа берген қыздың астынан адай нені салып қойдым, топырақтың істеймін үшін, тырнамас үшін. Мынау үйдің қайнаған су жылы, желатоны қайнаған су берген жақсы. Өйткені кішкентай балапандардың ас қорыту мүшесіне зиян келтірмейді қайнаған су, жылы су. Мынаған қойын ба деген, мынаған тұншып қалмас па екен? Жарайды, анаған салайыншы. Жұтыңдар. Мені мынадай кішкентай вазын орып қойын. Мынаған батпайды деп, тай жақсы бірақ. Көреміз. Бізде сондай, мынадай емес, мынадай үлкендеу шелектен бір балапан, екі балапан батып кетті, бірақ біреуі тірі қалды, екіншісі өкінішке орай. Сондықтан мынадай кішкентай нені қойып қояйық. На всякий случай. Сен маған көрсетесің ба балапандарды? Так, біріншісін сіздер көрген боласыңдар, көрген болатынсыздар. Екіншісін көрген жоқсыздар. Соны көрсетейін деп. Жер қандарысы, шер сөйлесе. Шөптің бәрін лақ тұрады аңғадалығы. Ей, шашпандар. Достар, міне, ұдайға шүкір екінші балапан шықты, оған өзі 2 күн жақын. Әзірше андай балапанның кішкентай гранулированный жемі жоқ, сондықтан осындай 2-3 күнде бір аптаға дейін осындай де беруге болады, бірақ көп бермей көрек, өйткені ауыр тиюі мүмкін. Сондай осындай деп беруге болады. Енді аптадан кейін андай, елі апта 70-тен бұрын кішкентай комбикорм болады, гранулированный ұсақталған. Сондай жемді берген дұрыс, ол дейтін балапанның тез өсуіне, қалыптасып кетуіне жақсы болады. Сондай жем. Сақсы болған. Мұнай үшін ақтап жау өретті қанса. Оған бірақ ұнды не жоқ. Езіз құрақ. Басқа тұныш. Басқа жаңал жоқ.
Достар, егер сіздер осының алдында роликтерді көрмеген болсаңыздар, каналға бірінші рет келген болсаңыздар, видеороликті қарап, лайк басып, каналға тіркеп, мені қолдап кетіңдер. Бұйырса 200 подписчикке жетеміз. Сосын 500, бұйырса сосын 1000. Алла бұйырса. Сені достар, мен дейтін осы YouTube каналыма сіздерге жақсы видео түсіру үшін мына камераны алғым келеді. Бұл камера дейтін, астында жазып тұрғандай, 120 мың, почти 129 мың, 120 мыңдай тұрады. Сол камераны алғым келіп жүр. Сол камераны алсам, сіздерге сапалы видеоролик шығаруға тырысамын. Армандар орындалады. Бұйырса аламын. Сосын қашан екенін білмеймін, бірақ бұйырған ол. Тоқтар баяғыша. Үшеуі вечіні бөлек жетеді. Бұлар айдан асып кетті ме, әлде екі жақ қолға сөйлеу білді ме? Айтпақшы, бұның ішінде дәк мынау. Балкон нәрсе, мынау әтіш деген болжам бар. Енді 100%-тың 70%-ы әтіш деп ойлаймын мен өз басым. Өйткені ана балапанға қарағанда ерекшелігі жер мен көктей. Ананың андай басындағы айдары өте кішкентай, пішіні кішкентай, астындағы несі қызыл андай. Әдетті анадай несі кішкентай. Атын білмеймін. Мына да кәдімгідей көрсетті. Міне, мынаның айдарын қарандыр, ананың айдарын қарандыр. Мынау кәм әтіш сияқты, ақ әтіш болатын сияқты. Мынау осы екеуі жақсы көремін. Мынау жұмыртқа, жұмыртқалағы сиыр жүрген сияқты. Ұяларға қарап жүр ғой. Қайсы өтіп кетейін балапандар? Ұя бос емес екен екі ұяда. Пациенттер жатыр. Таңертең жем бердім, әбетте жем бермеймін. Аяғымды мүзгін сұрды ше. Таңертең жем бердім, әбетте жем бермеймін. Андай шөп, анау мынау тамақтан қалған қалдықтар болса беруге болады. Достар, егер де қандай жем беретін, қаздарға, тауықтарға қандай жем беретін қызық болса, комментарийге жазып кетіңдер. Видео шығарамын міндетті түрде. Басқа жаңалық жоқ. Бір жаңалық бар, көрсетемін. Міне ана бұрыштарға тас жетті, мен айтқандай, сосын жоғарына осындай қызыл таспен, осындай қызыл таспен жалғастырып кеттім. Мен до конца бітіртсем, ана бір қатар қалды. Мына жақтарға келістіріп жіберу керек бірдеңе деп. Сосын мына жоғарыны жауып, есігін салып, тезірек бітіру керек. Қыс жақын дегендей. Басқа жоқ, осы бітіру керек бұйырса. Мынаның жоғарына шифр әкеліп қойдық, сұрастырып іздестіріп. Бұйырса шифрмен андай қамыспен, андай қамыспен істеп, шифрмен мынадай
линонимен дұрыстап жабу керек. Ана жерде терезе бар, мына терезе ашылады. Негізі біз есікті дейтін мына жақтан қалдырайын айтқанбыз, или мына жақтан, бірақ үйдегілердің айтуы бойынша мына жақтан қалдыратын болып шештік. Жемді ішке бермейміз, сыртқа шығарып отдельно береміз. Өзіме де ұнап тұрған жоқ, негізі мына жақтан болған жақсы. Ортада сеткіні қиып, қиған жоқпыз ортада сеткіні, ортада сетк тұр, соны қиып мына жерде есігі салуға деп ойлағанмын негізі. Мен олай болмай қалды. Ендеше достар, сіздермен бірге ауылда бизнес каналы. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаймыз.